Сәлем достар, сіздермен бірге Майнкрафт KZ. Және бүгін біз кухняға арналған заттар жасаймыз. Мысалы, бірінші неміз мынандай. Бұны жасамай ақ қойса болады деп ойлаймын. Өйткені ең оңайы осы. Ал енді екіншісіне қажет бізге рамка, белый бетон, блок из темного дуба, плита и белый ящик шалкера. Енді кірісейік. Бірінші біз мына жаққа қоямыз. Сөйтіп, керек апарып істейікші. Сөйтіп, екеуі қоямыз. Белый ящик шалкера. Белый ящик шалкера. Просто мынаны қоямыз. Сөйтіп, жоқ, міне, просто өйстіп қоямыз. Сосын бізге мынау қажет, міне. Үстін былай жабамыз. Былай жабамыз, міне. Сөйтіп, мыналарды қойып шығамыз. Оның үстіне былай қоямыз. Сөйтіп, енді бізге қажет. Оны мына жақтан табу керек бізге. Ол осы жерде, осы жақтарда болу керек. Бізге қажет қазір. Блин, осы деген керек кезде таппай қаласың да. Котел, міне, міне, таптық. Міне, котелді аласыздар, мында қоясыздар, міне. Все. Дайын. Бізде осындай прикольный кухняның заты шықты. Енді келесісіне кірісейік. Енді достар, қазір біз жасаймыз, пеш жасаймыз. Енді қараңыздар. Бұл деген өте қызық жасалады. Ендеше кірісейік. Міне, бірінші бел бетонды қоямыз. Сосын оның үстіне рамканы қоясыздар. Сөйтіп мынаны қоя саласыздар. Пока бұл онша емес. Енді неге бізге рельс керек, неге бізге вагонетка керек деп сұрайсыздар ғой. Қазір біз онымен істейміз. Міне, вагонетканы қоямыз. Алсақ, міне, вагонетканы қоямыз. Сосын мына вагонетканы аламыз, ақырын итереміз. Мен кетеді ма деп ойлаған едім. Жоқ, достар. Кірмеді. Кешіріңдер, сендерден көңілдеріңнен шығатындай істегім келген еді. Бірақ болмады. Және достар, міне мынандай нәрсе бар. Плитаны аласыздар, чернысын аласыздар. Сосын арт жағына былай қоя салсаңыздар болады. Міне. Былай қоя саласыздар. Осымен біздің видеомыз аяқталады. Сау болыңыздар.